Елімізде жылдам әрі оңай жұмыс табуға арналған Еңбек kz платформасы жұмыс істейді. Бұл азаматтарға қолайлы жұмыс орындарын тез табуға және жұмыс берушілерге қажетті мамандар табуға мүмкіндік беретін көптеген қызметтері бар цифрлық экожүйе. Мәселен, тіркелген ізденушілер түйіндемесін тегін әрі оңай орналастыра алады, сондай-ақ жаңартып отыруға болады. Қолайлы бос жұмыс орындарын іздеумен бірге өзін қызықтандыратын бос жұмыс орындарына түйіндемелерін жолдай алады. Сонымен бірге бапталған жасанды интеллект моделі арқылы Еңбек kz сіздің дағдыларыңызды, біліміңізді, жұмыс тәжірибеңізді ескере отырып, ең қолайлы жұмыс орындарын таңдайды. Жұмыс берушілер өз кезегінде бос жұмыс орындары туралы мәлімет орналастырып, жұмыс іздеушілердің өзекті түйіндемелерін көре алады, үміткерлерді сұхбаттасуға шақыруына болады немесе тікелей платформада онлайн режимінде сұхбат өткізе алады. Еңбек kz-те жыл сайын 1 миллионнан астам бос жұмыс орны туралы ақпарат, 600 мың түйіндеме орналастырады. Портал арқылы 400 мыңнан астам адам тұрақты және уақытша жұмыс орындарына орналасады. Еңбек kz сондай-ақ азаматтарға жұмыспен қамту саласындағы басқа да цифрлық қызметтерді ұсынады. Мысалы, жұмыс іздеушілер ретінде тіркелу, жұмыссыз мәртебесін алу, содан кейін жұмысынан айырылу бойынша әлеуметтік жәрдемақы алуға немесе мемлекет субсидиялайтын жұмыс орындарына жұмысқа орналастыруға өз өтініш беруге болады. Еңбек kz арқылы өзіңе ыңғайлы жұмыс тапқан мыңдаған пайдаланушылардың қатарына сіз де қосылыңыз.